Астанада түркітілдес елдер арасындағы математикалық қоғамның 6-шы конгресі басталды. Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде шымылдығын түрген ашшараға 250-ден астам шетелдік жетекші ғалым жинал. 3 жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін конгресте математиканың күрделі тақырыптарына арналған пленарлық баяндамалар мен секциялық отырыстар ұйымдастырылмақ. Конгресс басында сөз алған Қазақстан математикалық қоғамының президенті Бақытжан Жұмағұлов түркі тілдес елдер ғалымдардың арасындағы байланыстарды кеңейту мен технология жетістіктерін зерттеулерде тиімді қолдануға шақырды. Сондай-ақ математиканы жетік меңгерген мамандардың тапшылығын жою мәселесі де назардан тыс қалмады. Түркі тілдес елдер математикалық қоғамның бірінші конгресі 1999 жылы Түркияда өткен болатын. Жиынға қатысушы ғалымдар мұндай шараның берері мол дейді. Қай ел болмасын, қай мемлекет болмасын, математика ең бірінші кезекте дамуға тиіс. Себебі ол математиканың даму деңгейі сол халықтың, сол мемлекеттің халқының интеллектісінің деңгейін көрсетеді. Ал егер интеллекті жоғары халық қандай да болмасын жаңалықтарға, жақсылықтарға тез үйренгіш, тез алып кете береді.